Қисық сөз түсе құрып аузыңа, ұқсайсың арам шөптің қауызына. Сарқыт еткен бабаңның қызыл тілін, сасық сөзбен былғайсың аузыңда. Жігіт өссе, қастерлеп сөз қадірін, қызың өскен бағалап өз қадірін. Адамдықтан алшақтау ары таяз, сөз түсінбес тұрқия аз ба бүгін. Сылтау өтіп заманның түлкілігін, азып барат бұл елдің жұрты бүгін. Кәпірлердің қайталап көндерсін, қайда қалып барады түркілігің. Бар қазақтың ұлғызы жолдастарым, ақыл айтпа түземей өз бастағың. Көмектесер қазағың ғана сонда көл болып кетсе бір күн көз жастарың. Дәмсіз сөзбен сиқыңды кетіресің, қасиетіңді қалпыңмен өшіресің. Адам талға басыңды арам ішіп, құйтырқылықпен көңіл өсіретін. Шығар бер қызғылық әдеттерді, қызың жүрсе ұмытып әдептерді, тұқымына түгелдей тексіз деген ата жеміз ондай сұм нәлеттерді. Достық үшін адамнан күй таңдайды, жуандардың жанында құйтаңдайды. Мансап мініп ел жұртын сорады да, қоғамына қырты да қисаймайды. Мен осындай ызамын пенделерге, күлкісі көп, ақылы кенделерге. Бәтуасы болмаған бас болғанның жас қоғамы дертінен емделер ме? Батыры көп, еліміз біз бағы басым, Құран оқып бетке алған қағы басын. Иманды елдің ұрпағы ұсақталып, құшақ қағып құнсызға жақынасың. Мүміндердің айналған маңызына, бауырларым, бекем бол қарызыңа. Дін ислам діңгегі мұсылманның, жылтар бұйырсаң бес парызына. Артық айтсам, демегін жас егессің, отаныма мен дағы жат емеспін. Иман менен ар намыс таяз болса, ей қандасым, онда оңбай қателестің. Мәңгілікте мейірім бұйырмайды, мұны өмірде өткізсең, қате бес күн. Мұны өмірде өткізсең, қате бес күн.